Амандық беріңіз сізге. Амандасу баланың жігіті болар маман демекші, аса қамқор, ерекше, ерікті Алланың атымен баршаңызға ассалаумағалейкум. Бәрекелді, бірінші жұлдыз бірін арайсыздар дегенмен атап өтетін талайсың бар. Жүздерінен күлкі, жүректерінен иман кетпейтін жалпы қазақ елі, қалайсыздар? Бәрекелді, бір қаласы бар, екі дүниесі бар, үш жүзі бар, төрт тұлғасы бар, бес парызы бар, алты ағашы бар, жеті қазынасы бар, сегіз серісі бар, тоғыз құтпалағы бар, 10 шақты ұлдары бар, 10 шақты қыздары бар, 11 кредиті бар, 12 мүшесі бар, 13 деген машинасының да бірі бар. Кереметтей осындай ағайын туысқандары бар, кереметтей осындай дос жарандары бар, кереметтей осындай жақсылар мен жайсаңдары бар. Бүгінгі кереметтей Қаңбар әулетінің қуаныш тойына қош келдіңіздер! Бәрекелді, оңтүстіктің төрінде, киелі Түркістанның жерінде, соның ішіндегі кереметтей Қаңлар әулетінде, міне, Алланың қалауымен бүгін Мұхаммед Әли балапанымыз сүннетке отырып, кереметтей, міне, қуаныш той болып жатыр. Атам қазақ айтады, қуанышты бөлсең көбейеді дейді. Сондықтан, міне, асықпайтын уақытта асығамыз, ақиқаттың несінен жасырамыз. Келе салып кетуге асамыз, бара салып осы біз қай жерге асамыз. Сондықтан асықпай саспай кереметтей бүгінгі қуаныш тойдың жақсы өтуі, әрине, сіздердің біздерге байланысты. Сондықтан, құрметті, бүгінгі тойға тағы қош келіп жатсыздар. Келген аяқтарыңызға гүл өсінде қош келіп. Ендеше, біз қай ортаға келсек, бірінші қазақ елімен сәлемдесіп, одан кейін өз өзімізді танытып алып. Мынау сайлап тұрған кімнің баласы, қай жердің тумасы деген іште сұрақтар шығар. Арқада бір қазақтан қаралады, одан кейін Құрман атам жол салады. Қоңырат пен Көкеннің ұрпағымын, Мамырдың ізбасар тұяғымын. Мамырдың қай баласы асаба, сол адамның баласы, әрине, мен боламын. Сөзі егер екенін таңдайдағы, ол да болса Алланың берген бағы. Көпшіліктің көбінен шығып жүрген жас та болса бас ата бабамыз, әншілеріміз, киелі Түркістан облысы, қасиетті Отырар ауданы, қауын қарбызы тәтті, сүт аяғаны дәмді көлі бар. Көлдің үстінен қарасаң, кәдімгідей балтаға ұқсайтын көл бар. Балтакөл ауданы Есен деген баламыз мен баламды қошемет қояйықшы. Жалпы, рахмет баршаңызға. Балалық шағым Балтакөл ауылында өтті, студенттік шағым Көкшетау қаласында өтті, әскери өмірім Қытай және Қазақстан шекарасында өтті. Сондықтан бүгінгі кереметтей қуаныш тойда қызмет жасайтын Есен баламызға бір шау шау қошемет қояйықшы. Енді, бәрекелді, рахмет. Енді Фатима апайымызды ортаға шақырайықшы. Фатима апай, ер жігітті, келіңізші ортаға. Бәрекелді, рахмет, той құтты болсын. Бәрекелді, Мұхаммед Әли елдің елі болсын, үлкен ер азамат болсын. Құдай қаласа, атқа мінсе, болашақта үлкен таққа мінетін сондай нағыз азамат болсын. Бәрекелді, енді, әрине.